184 отандасымызға болашақ стипендиясы тағайындалды. Олар магистратура және докторантура бағыттар бойынша әлемнің үздік университеттерінде білім алады. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин шетелде кадрлар даярлау жөніндегі республикалық комиссияның отырысын өткізді. Комиссия отырысында отандық ғалымдардың жетекші шетелдік ғылыми орталықтарда ғылыми тағылымдамадан өту мәселесі қаралды. Мемлекеттік кеңесші президенттің аталған бастамасы Қазақстан ғылымының дамуын ынталандыруға бағытталғанын атап өтті. Ерлан Қарин ғылыми тағылымдамаға арналған гранттарды бөлу кезінде отандық ғылымның басым бағыттары бойынша тепе-теңдікті міндетті түрде сақтау қажет екеніне назар аударды. Бұл әлеуметтік, гуманитарлық, сондай-ақ инженерлік, техникалық мамандықтарға да қатысты. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин отырыс қорытындысы бойынша болашақ халықаралық стипендиясына және ғылыми тағылымдамалар бағдарламасына конкурстық негізде іріктеу процесін одан әрі жүзеге асыруға әрі жетілдіруге қатысты бірқатар нақты тапсырма берді.